12 жасқа толған балаларға арналған. Ассалому алейкум, қадірлі қазақ елі, ардақты алаш жұрты. Назарларыңызда Маңғыстау телеарнасындағы қазақ ақын сазгерлерінің әндерін насихаттауға арналған сөз бен саз бағдарламасы. Жұмалин Бақтығали Жұмалұлы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, халықаралық ұстаздар одағының мүшесі. 1961 жылдың 26 ақпанында Атырау облысы Қызылқоға ауданының Мұқыр станциясында дүниеге келген. 1976 жылы Ақтөбе қаласындағы нөмірі 10 орта мектепті, 1979 жылы Ақтөбе мәдени ағарту училищесін, 1990 жылы Атырау педагогика институтының музыка факультетін, 1994 жылы Құрманғазы атындағы Алматы мемлекеттік консерваториясын бітірді. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе университетінде облыстық филармонияда, Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрында музыка бөлімінде, нөмір 3 Ақтөбе қалалық балалар музыка мектебінде және Ахмет Жұбанов атындағы музыка колледжінде әртүрлі лауазымдарда қызмет етті. Бақтығали Жұмалин 1991 жылы серуен тобын құрып, оның көркемдік жетекшісі ретінде осы кезге дейін талай табыстарға жетті. Республикалық Шәмші Қалдаяқов атындағы конкурстың, бүкілодақтық халық творчествосы фестивалінің лауреаты, 200-ден астам әндердің авторы Бақтығали Жұмалұлының әндерін Бақыт Шадаева, Айжан Нұрмағамбетова, Марат Айтемов, Есен Садуақасов тәрізді белгілі әншілер орындап жүр. Оның «О туған жер», «Жеңістің мәңгі отын жаққандар», «Көгершіндер» және тағы да басқа бірнеше әндері республикалық байқаулардан жүлделер алды. 2001 жылдан бастап өзі құрған Еркен студиясында жас жеткіншектерді эстрадалық жанрда вокалға оқыту, өнер жолында адамгершілікке, патриоттыққа тәрбиелеу мақсатында әндер жазып еңбек етіп келеді. Республика, облыс көлемінде радиолар мен телеарналарда жиі шырқалып жүрген әндердің авторы Ақтөбе қаласында тұрады. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі сөз бен саз бағдарламасының кезекті түсірілімі Ақтөбе қаласы, Ақтөбе телеарнасының студиясында түсіріліп отыр. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Республикаға танымал бірнеше хит әндердің авторы, ақтөбелік талантты композитор, мәдениет қайраткері Бақтығали Жұмалин. Студияға қош келдіңіз, Бақтығали аға. Ağlan
Енді сізді анау Айжан Нұрмағанбетованың репертуарындағы Бақыт деген әннің авторы ретінде білеміз. Бірақ түріңізді, жүзіңізді бүгін ғана танысып отырмыз. Енді осы Бақыт деген әннің сөзі Мұқағали Мақатаевтікі. Енді Мұқағали атамыздың өлеңіне ән жазу дейтін де оңай шаруа емес. Жалпы бұған не итермеледі? Ол бұл әніңіз қай жылы шықты, не себеп болды? 91 жылдары мен Атырау музыка факультетінде оқыдым. 85 жылдары. Сол жерде мен 90-ға оқып, сол жерде мен жұмыс істедім. Сол кезде менің Мұқағалидың 3 томын бергенде. Мен ағам Алматыда баспада жұмыс істейді дегенбіз. Сол кісі маған Мұқағали Мақатаевтың 3 томын беріп, соны оқыған 90 жылдары. Соны оқып, сол оқу арқылы өзіме бойыма сіңіріп, сол Мұқағали Мақатаев ағамыздың несі сөзі мықты өз көңілімен жатып сондай әнге сұранып тұрады ғой. Сұранып тұрады. Сол кез келген өлеңін оқысаң ол ажағынан ән туындайды. Сол кезде сол бірнеше әндер жазып саған. Бақыт дегеннен басқа да бірнеше сөздеріне ән жаздыңыз ба? Иә, аққулар қош болыңдар, мысалы қариялар азайып бара жатыр деген Мұқағали Мақатаев ағамыздың сөздерін жаздым. Табиғат туралы, балаларға арналған әндер болды ішінде, көктем туралы. Ардақ ағай, кеш жарық, қош келдіңіздер. Çatır sarkalar
Sosun beri gele 97 yılı sol Muhaqatı Muhalim ağamızın maktigin ölüğüne men yazdım. Bu Nauruz ayında boldu. Nauruz ayında sol köktemin şuaqtı günleri sol sol ən tuğdu. Sol ənde sol qasımdağı yoldaş şigitim bolğan, bu özi Bauırjan degen menin administrator şigitim bolıp yoldaş sol şigitke men tıŋdatıp en birinşi tıŋdarman sol boldu. Сол көз айтып, оңай деген хит болатын ән қой деп сол ойды айтқанды. Сол айтқан дегенде сол қазір 23 жыл бойына сол ән орындалып келеді. Оның алдында бірінші орындаушы Есет Садуақасов болды. Мынау Ақтөбе Байғанин. Иә, Байғанин жігіті. Содан кейін 2000 жылдар сол Айжан Нұрмұхамедова. А, ол кісіге қалай жетті? Өзіңіз ұсындыңыз ба әлде? Мен Алматыға барып жүрген кезде сол жұмыспен сол Айжанмен кездескенбіз. Сол кезде сол әнді тыңдап отырып ол ұнатып сол әнді маған бер, мен орындайын деп. Айжан Нұрмағанбетованың орындауы көңіліңізден шықты ма? Енді ең бірінші орындаушы ол әрдайым да жақсы ғой енді. Есеттің орындауы енді басқаша, Айжанның орындауы басқаша, оның басқа стильде орындауы заманауи стильде бірнеше рет аранжировка жасап, өңдеп, үш төрт рет жасап қайтадан халыққа ұсынып отыр. Биыл тағы да басқа аранжировкамен шықтым мысалға. Осы 2020 жылы. Сол сияқты енді әр әншінің өзінің несі бар ғой. Бірақ дегенмен Есеттің орындауындағы өзіңізге жақын, жақында болып көрінді ең бірінші. Kaydasın sen, biz niye bir cümlede kolustasın?
Энди осы эки әнчиден башка кандай әнчилер әндериңизди орындайт? Мен әндеримде Марат Айтимов, Ақтөбелік әншіміз, және де Гүлсім Юсупова, Ферман әншілер ғой енді орындайтын. Абат Махашев деген әншілер, Әсел Мәдекешова деген мына қазір Астанада Астанада тұрады. Және де Салтанат Меңдеғалиева деген әншіміз бар. Ақжол Мейірбековпен орындағанда 90 жылдары. Апа деген ән орындаған. 90 жылдар 85 пе, сол шамада 90 жылдар. Одан кейін айта берсе, алда берген Жақсыбаев деген әншіміз бар. Мирас Құралай да орындаған бір кездері. Ақын достар, қыздарға жыр жазайық. Бүкіл әлем шаттықтан тұратындай. Жер бетінен кеткенде мұңдазайып. Бүкіл әлем шаттықтан тұратындай. Жер бетінен кеткенде мұңдазайып. Сегізінші наурыз бүгін ерекше күн. Жұпар ауа көрінбесе ескінің. Аяулым-ау наздыңша естесің шаттығының. Көктем ару құшағын ашты бүгін. Көктем ұрын шуағын қуанышын шашу етіп далаға шашты гүлін. Көктем ұрын шуағын қуанышын шашу етіп далаға шашты гүлін. Сегізінші наурыз бүгін ерекше күн. Жұпар ауа көрдің бе жел ескінін. Аяулым-ау наздыңша сол алаңдатып. Қуанышым бақытым сен қуанша. Керек емес ештеңе маған артық. Қуанышым бақытым сен қуанша. Керек емес ештеңе маған артық. Сегізінші наурыз бүгін ерекше күн. Жұпар ауа көрдің бе жел ескінің. Аяулым-ау наздыңша күндегіден.
жақсырақ болуын керексіне. Енді бас аяғы қанша әніңіз бар? 200-дің үстінде әнім бар, балаларға арналған әндерім бар. Жарыққа шыққаны бар, қоржыныңызда жатқаны бар, иә? Иә. Енді әндеріңіздің рұқсатын беріп, өзіңіз батасын беріп жібересіңіз бе, әлде сіздің әніңізді естіп алып орындай береме? Естіп алып орындайтын да бар, естімей жаңағы сұрап мен орындайым деп едім деп орындаушылар орындайлар, оларға да беремін. Орындай беріңіздер. Тегін бересіз, ән сатпайсыз? Жоқ, ән сатпаймын. Айжан Нұрмағамбетова деген бердім. Одан кейін жаңағы Сәния Жұмабекова деген Алматыда отырады әншіміз. Ол да сұрап алған дос бердім. Жалпы ән сатуға көзқарасыңыз қалай? Дұрыс па, әлде сатпау керек деген пікірдесіз бе? Үлкен кісілерді күндей. Мен әнді мен сатумен айналыспаймын, сен үшін де керек. Мынау сіздің әніңіз арқылы мен танылдым, сіздің әніңізді айтып мен осындай дәрежеге жетіп үлкен дәулетті болдым деп әкеліп астыңызға мәшін мінгізіп жатса қарсылығыңыз жоқ қой өмірі? Енді ондай жағдайда болып көру жоқ болып отырса. Болуына тілектестік білдіреміз. Болса енді. See you.
махаббатымның оты жалы. Сені қалай сүйудің керек деген мен ешқандай кітаптан оқымадым. О, туған жер, ең бейіл құшағын кер. Саған көңіл бұлқынар құшағын мен. Сағанышымды қанат қып саған қарай. Балапандай талпынып ұшамын. Kastırlı aspandala sende janda terbetir dastan bara саған қарай балапандай талпынып ұшамын мен балапандай талпынып ұшамын. Үлкен басыңызды иіп, кішкентай ғана бағдарламамызға өзіңіздің шығарған бұрынғы ескі әндеріңізді, жаңа шыққан әндеріңізді, конкурсқа қатысып, жүлдегер атанған әндеріңіздің шығу тарихын айтып бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Жүрегіңізден шыққан ән әрбір қазақтың жүрегіне жетіп, қазақ даласында шарықтай берсін деген тілек айтып, бүгінгі бағдарламаны аяқтаймыз. Алдағы уақытта торыстық табыс тілейміз. Құрметті телекөрермендер, сөз бен саз бағдарламасының осы түсіріліміне қолдау көрсеткен үшін Ақтөбе телеарнасының басшылығына үлкен рахмет айтамыз. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.
Әлем алтын бесігін Әр қашан ыстық есімін Сағыныштан тапқандай болдым Өмірдің сауал шешімін Қайран менің туған жерім Kuşağım